Армысыздар, құрметті көрермендер, бизнес арна эфирінде сұхбат бағдарламасы. Сіздермен бірге мен Ернар Тайжан. Мемлекет басшысы өз жолдауында Қазақстан цифрлы хабқа айналуы тиіс, және де осы салада 100 мыңға жуық IT маманы даярлануы тиіс деген тапсырма берген болатын. Енді бұл бағытта бірнеше мемлекеттік бағдарламалар жүзеге асуда, соның бірі стартап орда бағдарламасы. Өңірлердегі IT мамандарды дамыту, даярлау ісіне бағытталған. Енді бұл туралы толығырақ тарқатып айту үшін студия қонағымен таныс болыңыздар. Әлішер Өмірбаев, жоба жетекшісі. Әлішер мырза, қош келдіңіз. Рахмет. Ең әуелі уақыт тауып сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Енді жаңа бағдарламаның атауын айтып өттім. Ондағы мақсат түсінікті, өңірлердегі IT саланың мамандарын даярлау. Енді бүгінгі таңда қандай жаңалықтар бар? Стартап-орда, яғни өзінің аты айтқандай, өңірлерде стартаптарды дамыту, айтишниктерді дамыту бағдарламасы. Және де оның ең бастамасы, алғашқы қадамы өңірлік, яғни аймақтық, әрбір қалада IT саласын жетік білген менеджерлерді даярлау. Яғни біз сол менеджерлерді әрбір қаладан Астана хабқа келген болатынбыз. Яғни ол Қазақстан Республикасы Силиконовый долинасы деп те айтуға болады. Астана хаб мыңдаған стартаптар шығарған, мыңдаған IT эксперттерді даярлаған болатын. Сол жерде біз әрбір өңірдің жетекшісі, яғни менеджерін шақыртып, оларды арнай алдын-ала іріктеп алдық. Іріктеу барысында, яғни ол біріншіден өз өңірінің патриоты, кәсіпкер, IT саласына жақын мамандарды әкелдік. Және де 3 күн бойы тренингтер өткіздік, қалайша стартапты жасауға болады, қалайша, яғни олардың стадиясына жаратуға болады, әртүрлі стадиясы болады, яғни ол идея стадиясы, немесе MVP стадиясы, немесе оған инвестиция құю керек болғандықтан. Соның барлығын үйретіп, енді Аллах қаласа, қайттан әрбір өңірлеріне жіберіледі. 2-3 айдың ішінде 10-15-20 стартап құруға әрбір қаладан, яғни 10 қала бекітілген болатын. Сондай үлкен мақсат қойған болатынбыз. Сол бойынша, осылайша бастағалы тұр жоба қазір. Түсінікті, Әлішер мырза, енді жаңа мақсатын айтып өттіңіз. Жалпы сондағы түпкі меже бізде әр өңірде шамамен алғанда 15-20 стартап құрылуы тиіс. Иә, бұның аясында. Оны жүзеге асыратын жаңа өздеріңіз дайындап шығатын менеджерлер. Біз енді жаңадай 100 мың IT маманды даярлау мақсаты тұр бізде, еліміз бойынша. Осы бағдарлама аясында қанша жаңадай маманды көздеп отырсыздар бізде Қазақстанда? Түсіндім, өте күшті сұрақ. Себебі біз неліктен стартап дейміз? Стартап ол IT ол өзі ғана IT, ол ешқандай да болмайды. Ол бір нәрсеге қосылады, яғни бір кәсіпке қосылады. Мысалы, IT медицинада, немесе IT шаруашылықта. Және де, мысалға, Астанада, немесе Алматыдағы стартаптарды қарасақ, шын мәнінде, да? Мен жамандап атқан жоқпын, бірақ шын мәнінде. Ол самокат беру, доставка еды, немесе такси услугалары, тағысында сияқты. Біз болса, ол жаман деп атқан жоқпыз, бірақ өңірлерде негізгі производствоға, негізі бір нәрсені шығаруға, жетілдіруге, немесе экологияны сақтауға сондай стартаптарды іздейміз. Және де егер де стартап басталса, ол бір адам емес қой. Бір адам ол басшысы, CEO болады. Екінші адам маркетингпен айналысады. Үшінші адам сатумен айналысады. Төртінші, 4-5 адам ұжым болып, олар разработчиктер болады. Осының барлығы бір 15-20 адам деп санаңыз. Егер болашақта компания дамып кетсе, инвестиция құйылатын болса, ол тіпті 100-120-200 адамдық үлкен компанияларға апару мүмкін. Мысалға, бізде Қазақстанда Арта компаниясы бар, сосын білім холдинг бар, олар үлкен-үлкен компаниялар, тура осылай бастапқы стартаптан бастаған болатын. 5-10 адам, қазір 100-200 адамдық үлкен алып компаниялар. Ол және тек қана адам санымен емес, сонымен қоса мемлекет экономикасына құятын ақшамен де сануға болады. Яғни мен ол мүмкін кәсіптік тайна шығар, мен біле қоймайм қанша оларда оборот жасаватқан, бірақ шамамен әрбір IT стартапқа раунд бойынша ақша құйылады. Бастапқы раундтарда мысалы 100 мың долларға дейін, келесі раундтарда уже 1 миллион және де 1 миллионнан аса ақша құйылады. Көбінесе шет елдерден құйылады, және де өңірдің аймақтың экономикасын ол міндетті түрде дамытады.
Енді өңірлерде анализ жүргізіп көрдіңіз бе, бұл бағдарламадан бастамас бұрын қаншалықты жаңағыдай IT мамандарына, жалпы IT жобаларға сұраныс бар екен? Және де мына бағдарлама жүзеге асқаннан кейін қалай өзгереді деп ойлайсыздар? Шыны керек, ең алғашқы, яғни карантин жылы 2019-20 жылдары, 21 жылдары тест ретінде жасаған болатынбыз. Ол жерде 15 өңірді таңдаған болатын. Және де неліктен соңғы 10 қала қалған, себебі қалған 5-еуінде дамыған деп есептелді. Яғни мысалға Қарағандыда өздерінің Телекон Валли деген бар, яғни IT, яғни өздерінің хаб, астына хаб сияқты. Алматыда да бар, мысалы, Мос бизнес инкубатор бар, Шымкентте дамыған. Және де біз тек қана аса қазіргі дамуға олардың шанстары өте жоғары, бірақ та оларға бәрібір қазір инвестиция құю керек, оларға технопарк ашу керек, сондай өңірлерді таптық. Жалпы сұраныс бар, бірақ та сұраныс кезінде кейбір жастар IT қиын деп ойлайды. IT-ға көп ақша жұмсау керек оқуға. Оның оқу 5-6-10 жыл деп ойлайды. IT стартап ашу үшін керемет білім немесе ақша керек деп ойлайды. Бірақ шын мәнінде біз сол мифтерді, яғни сол мифтерді өшіру үшін сол мифтерге қарсы осы бағдарламаны бастадық. Себебі IT өте оңай. IT-ні бастаудан тек қана бір курсты интернеттен курс көрсен болады, бірден бастап кетесің. IT-ні бастау үшін тек қана жақсы интернеттен ноутбук қажет, және де IT стартапты ашу үшін ең бастысы өзінің жақсы керемет идеяң керек, және де команданы құрсан алып кетесің ары қарай. Демек, бастысы адамның өзінің ниеті, талабы болса, ары қарай жаңадай Астана Хаб-тың өкілдері барлық жағынан көмектесуге әзір. Түсінікті, енді шамамен өңірлердегі IT ахуалды дамытуға бағытталған бағдарламаның мән-жайы түсінікті болды. Енді жалпы еліміздегі цифрландыру, жалпы IT саланы даму жайында сөз қозғап көрейікші. Әлшер Мырза, жақында жуырда өзіңіз оқыған шығарсыз, мемлекет басшысы осы Америка Құрама Штаттарында ірі алпауыт IT компаниялардың өкілдерімен жаңағыдай басшылармен кездесті. Мән-жайын оқыған шығарсыз, және диджитал IT жаңағыдай қауымдастығы бар екен, қазақстандықтардан құралған. Олар мен тілдесті. Енді жалпы бұдан қандай ой түйеміз? Жалпы бұдан біздің еліміз IT жағына не көреді? Әрбір мемлекетте IT саласы даму үшін бір 2-3 қана негізгі шарт орындалу керек. Алғашқысы ол, яғни IT инфраструктура, яғни интернеттің жақсы дамуы, керемет жақсы, мысалы, офистар, мысалы, бізде Астана Хабта болғанда, ол бірінші инфраструктура. Екіншісі, ол, яғни, адами капитал. Ол да бар бізде, Аллаға шүкір, көптеген жастар қазір шетелде оқып, немесе шетелдегі компанияларда, Facebook-та да, Booking-та да істейтін адамдар бар. Және де, үшіншісі, ол мемлекет тарапынан көмек көрсету. Және де, осы болған кездесу өте IT-ға деген көмегі өте көп болады, зор болады. Себебі, мысалға алсақ, мен өзім оқыған бойынша ЕПАМ ол үлкен корпорация, яғни олар мысалға Белоруссия мемлекетінде өздерінің офистарын ашып, 1000-2000-ға жуық IT-шниктер дайырлаған болатын. Ол IT-шниктер, мысалы, Қазақстанда соншалықты IT мамандарына сұраныс жоқ. Бірақ олар шет елдегі компанияларда удаленно, яғни қашықтықтан жұмыс жасаған болатын. Екіншісі, ол мен естуім бойынша Microsoft-пен болған кездесу. Microsoft, өзіңіз білесіз, көптеген, мысалы, Word-тан бастап, басқа да нелерді береді. Windows. Иә, бағдарламаларды береді. Сондықтан ол да үлкен кездесу, яғни біздің Microsoft тек қана Word емес, сонымен қоса стартаптарды да дамытады. Мысалға бізде Microsoft, Google стартаптарды дамытады да, мысалға бізде Астана Хабта қазір Silkway Accelerator деген басталды, яғни ол Google for Startups деген программадан, Google-дан келіп, өздерінің мамандары стартаптарды дайырлауға көмектеседі, және оларды шетелдерге шығаруға. Және үшіншісі, егер қателеспесем, Курсерамен кездесу болды. Ол да біздің Қазақстанға өте керемет, себебі Қазақстанда әттех жалпы, яғни білім саласындағы IT стартаптар бар, және де олар өте күшті. Мен айтып кеткенде білім медиа бар, тағы басқа корпорациялар бар.
Бірақта Курсера, ол бәрібір шетелдегі, мысалы, Гарвардтардың, тағы да басқа алып-алып университеттердің білімін береді. Және де олармен келісім шартқа тұру деген, яғни ол қазақстанда шетелдік сапалы білім болу, пайда болуына әкеледі. Және де мүмкін де олар оны бірден аударып, қазақ тіліне беретін шығар, орыс тіліне беретін шығар. Сонымен қоса Курсерада бір курс $100 дейін апарады. Егер де оны қазақстандықтарға жеңілдікпен немесе тегін сататын болса, әрбір мысалы, ауылдық аймақта қайда болса да, смартфон және де интернет болса, Курсераға кіремді, видеоны көремін, бірден сол ақпаратты маған Гарвардта оқығандай өзімді сезіне аламын. Демек, енді бұл кездесулердің біздің IT қауымдастық жылы қабылдады, және де жақсы бір оң әсерін күтеді елімізге. Тамаша, Алишер Мырза, енді мына жоғарыда атап өткенімдей, мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес елімізде 100 мың IT маман даярлау тапсырмасы тұр. Бұл тұрғыда сіздердің Астана Хаб белсенді жұмыс атқаруда. Алайда мынадай бір сұрақ туындайды. 100 мың маманды біз даярладық дедік, сан жағынан орындасақ, сапа жағынан кім жауап береді? Өте жақсы сұрақ. Шын мәнінде ол үлкен, 100 мың деген өте үлкен санда. Және де оны көтеретін тек қана Астана Хаб емес, сонымен қоса барлық мемлекеттік жоғары оқу орындары, және де өзіңіз білесіз, жеке Астанада Астана IT университеті ашылды, Алматыда бар IT университеттер бар. Және де мен естуімше, қазіргі таңда жоғары оқу орын министрлігі тарапынан IT маманына гранттар көп бөлінеді. Мысалы, 10 есе көп бөлінетін сияқты гранттар. Өте басқа да корпорациялар, компаниялар бар өздерінің, мысалы, оқыту бағдарламаларын ашады. Және де оның сапасы жайында жауап берсек, Астана Хабтың қарамағында Әлем IT мектебі бар. Әне, Әлем IT мектебінің ерекшелігі ол пир-ту-пир оқытуға негізделген. Яғни ол жерде ұстаз жоқ. Мен сізді үйретемін, сіз мені үйретесіз. Кезген программарлау тілі бойынша. Және де олардың ерекшелігі, яғни оқыту барысында бірден практика. Яғни мен бір нәрсені үйрендім, және де бірден ол кодты жаздым. Кодты жаздым ба, бірден программа немесе сайт шықты. Сондықтан да сапасы жағынан IT деген өте тез дамып кетуге, және де оңай үйренуге болады. Мысалға келтісек, Қазақстанда емес, Үндістанды алсақ. Ол жерде, өздеріңіз білесіз, жоғары оқу қаттамаған, яғни орташа класс дамымаған, ол жердегі көптеген медицина жағынан тағы сонда сияқты көп дамыған мәселелер бар. Бірақ та ол жердегі IT-шниктер ең тез және де ең қарқынды түрде дамып кетті, тіпті Индиядан шыққан адам қазір Google-дың CEO басшысы болып тұр. Ол неліктен? Себебі ол жердегі үндістер бір-бірімен ұйым құрып, сообщество ретінде бір-бірін өздері үйретеді. Және де тез қарқынды дамуға болады. Сондықтан да сапасы жөнінен IT деген ең оңай сапаны көтеруге болады. Себебі сен ол түсінікті, яғни жан-жақты нормативтер тағы сондай жоқ. Ол бір тіл. Мысалы, біз PHP тілін білеміз. Ол бір тіл. Және де мен Астанада PHP оқытылады, Нью-Йоркте PHP оқытылады, Делиде PHP оқытылады. Және де біз үшеуміз, егер ағылшын тілін білетін болсақ, бір-бірімізді үйрете аламыз. Сондықтан да сапасы жағынан өте тез дамып кетеді. Және де ол тек қана яғни жоғары оқу орындарымен Астана Хабқа байланысты емес, сонымен қоса әрбір адамның өзіне байланысты қалайша соны тез жетік түрде үйреніп алады. Сұхбатымызды қорытындылайық, қысқа нұсқа. Цифрлық хаб атануымыз үшін 100 мың IT маман даярлау жеткілікті ме? Қазақстан үшін 100 мың IT маманы шын мәнінде өте көп. Себебі біздің нарықта соншалықты сұраныс жоқ. Бірақ та ол мамандар шетелдерге жұмыс жасайды. Яғни Америкаға, Google-ға, Microsoft-қа, Facebook-қа, қазіргі Meta-ға жұмыс істейді. Үндістанға, тағы сондай сияқты. Себебі қазіргі таңда, егер де 2010 жылдардың басында ең арзан разработчиктер, яғни IT мамандары Үндістаннан болатын болса, қазіргі таңда ең жақсы арзан мамандар, яғни Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Ресей, бірақ қазіргі таңда Ресейден де, Украинадан да күшті-күшті IT мамандары қазір ең жетік меңгергенде және де ең арзанды болып табылады. Оның арзандығы олардың сапасына байланысты емес,
тек қана қайда тұратына байланысты. Себебі Қазақстанға, мысалы, IT маман жұмыс жасайды, $20 айына, күн сағатын алса, 8 сағаттық жұмыста $160 бір күндік қана жұмысы олар. Айлығы сонда $4000-$5000 дейін апарат, Қазақстанда ол өте жеткілікті ақшада жұмыс істеу, орташадан да көп айтуға болады. Сондықтан да ол мамандар керек бәрбір, және де олар болашақ Қазақстан экономикасына ақшаны әкеледі, және де ол доллармен, доллардық есептен келгендіктен Қазақстан экономикасы тез қарқынды дамып кетуі мүмкін. Ол стартапарды айтпағанда. Стартап болса, ол мүлдем басқа история, себебі кәсіп дамыды, инвестициялық раунд қабылданды. Бізден индрайвер, біз Қазақстанға негізі жақында, ресейдік стартап, индрайвер стартапы қазір Африкада бар, бүкіл СНГ мемлекеттерінде бар. Жай ғана қарапайым гараждан басталды, гаражда жұмыс істеп, олардың веб-студиялары болды. Кейін бірнеше машина, 100 мыңнан аса машина болды водителер, такси жүргізушілері. Және де осылайша тез дамып кетті, инвестиция құйды, қазір 40-50 миллиондық инвестиция раунд көтерді. Және де бүкіл ақша осы сол қазір базироваться еткен қай жерде бар компания, соған құйылды. Және де ол қалай? Егер бір сала, традиционық бизнестық сала дамуы, мысалы, 10 жылдық, 20 жылдық есеппен болса, IT саласы 5-3-4 жылдың ішінде X10, X20 көтерілі мүмкін. Соған біз кәміл сенеміз. Мардымды пікірлеріңізге алғыс білдіреміз, Әлішер. Уақыт тауып сұхбат бергеніңе өзіңе алғыс. Құрметті көрермендер, естеріңізге салайық. Бүгінгі бағдарлама барысында біз еліміздегі IT саланың дамуы жайында ой қозғадық. Әлі де атқарылар жұмыстар көп, алайда соған қарамастан еліміз атқарылар жобалар сәтті жүзеге асса, цифрлық хаб атанарына кәміл сенуге болады. Эфир осымен тәмам. Келесі бағдарламада қайта жүздескенше.